Астаналық Ернар Нұрмағанбетов қазақ батырларының бейнесін қорғасынан құяды. Шебер бұл кәсіппен 20 жылдан бері айналысып келеді. Ернардың коллекциясындағы 5 қару түгел қазақ батырларының мүсіншелерін сағаттап тамашалауға болады. Сонымен қатар коллекцияда ұлттық киім киген қазақ қыздарының мүсіншелерін де көресіз. Тақырыпты Нұрқанат Қанапия тарқатады. Ернар қорғасынан батырлардың шағын мүсінін құюды 2005 жылы қолға алды. 7 жастағы ұлы ойыншық сарбаздар коллекциясын жинауға құмарта бастаған кезі еді. Сол шақта Ернарға қазақ батырларының да мүсіндерін жинау туралы ой келді. Баласын жетектеп қала дүкендерін аралап шыққанымен іздегенін таппады. Сөйтіп Ернар батырлар мүсінін өз қолымен жасауға кірісті. Қазір шебердің коллекциясында 8000 мүсін бар. Қазақ батырларының мүсіндерін маған дейін ешкім жасамаған, және менің өзімді Қазақстанның орта ғасырлардағы тарихы қызықтырды. Сол кездегі жауынгерлердің қаруы қандай болған, қандай шайқастарға қатысқан, осының бәрі ерекше қызығушылығымды туғызды. Бүгінге дейін мүсіндерімізді әлемнің 60-тан астам елінің өкілі сатып алды. Осылайша еліміздің тарихы, мәдениеті мен дәстүрін танытуға үлес қосып жатырмын. Ернардың қолына шыққан шағын мүсіндер Чили, Эквадор, тіпті Мадагаскар мемлекетінде танымал. Сұраныс жоғары. Сондықтан шебер коллекциясын үнемі жаңартып отырады. Музейлерге, архивтер мен кітапханаларға жиі барады. Соның арқасында батырлардың қару-жарақтары, сауыт-сайманы тарихи тұрғыда дәлдікпен жасалады. Алдымен батырдың бейнесін қағазға түсіреді. Кейін оны әлемге есімі белгілі мүсіншілерге жібереді. Олар мүсіннің моделін жасап береді. Ернар сол модельге сәйкес мүсінді қорғасын немесе қалайдан құяды. Қазір Алтын Орда жошы ұлысы дәуіріне айрықша көңіл бөлініп отыр. Биыл ұлыстың 800 жылдығын атап өтеміз. Қазақ хандарының барлығы осы жошыдан тарайды. Жоңғарларға, басқа да хандықтарға қарсы ұлт азаттық күресін зерделеуде бұл мүсіншілердің орны ерекше. Алдағы уақытта бұл бұйымдар тек Астана ғана емес, еліміздің басқа да музейлерінде қолданылады деген сенімдемін. Қазір мүсінші батырлармен қатар Рим империясы, самурайлар мен түрік жауынгерлерінің де мүсіндерін құяды. Заманауи әскерді назардан тыс қалдырған емес, жақында қазақстандық жауынгердің мүсіндерін құйып шықты. Демек, орта ғасырлардан бастау алып, бүгінгі қарулы күштерді қамтыған Ернардың коллекциясы әлі де көбейе бермек. Нұрқанат Қанапия, Сәния Көбжасарова, Мерей Талап, 24 KZ.